بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت باورلار قدر مند خلايق كيلب جدكين خاصيت رمضان ايه باشامزغا قطة برگل بولسن الله رازلغن تلب سوابنن امتت بستغن әр бір оразаларымызды Алла қабыл етсін. Бүгінгі сұхбатымыздың тақырыбы қасиетті Рамазан айындағы пітір садақасының мәні мен мағынасы. Пітір садақасына кірместен бұрын оның мағынасын біліп алғанымыз үшін. Ең бірінші пітір сөзінің тілдік мағынасына тоқталатын болсақ, пітір бұл араб тілінен аударған кезде жаратылыс немесе ауызашар деген мағынаны білдіреді. Ал терминдік мағынасы, яғни шариғатымызда ораза ұстаған адамның оразасын тәмамдау, немесе оразасында кеткен кемшіліктердің орнын толтыру, немесе өзінің басы үшін берілетін жан садақасы болып табылады. Пітір садақасы хижридің 2-ші жылы Рамазан оразасымен бірге шариғатқа енген. Яғни ораза фарыз болып бекітілсе, сол жылы пітір садақасы барша мұсылмандарға уәжіп болды. Оның уәжіп болуының себебі Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллямның мына бір хадисі. Фарада Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям садақатул фитр саан мин шаирин ау саан мин тамрин аля кулли хуррин ау абдин закарин ау унса мин аль муслимин. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям әрбір ер, әрбір әйел ол тіпті азат болсын, құл болсын барлық мұсылмандарға бір са арпа немесе бір са құрмадан пітір садақасын беруді фарыз қылды дейді. Бұл жердегі фарыз сөзін барлық ғалымдар уәжіп деп түсіндірген. Енді бұл Аллаға жақындайтын сауапты іс болып саналады. Сол себептен бұл амалға да ниет ету міндет. Бұл Аллаға жақындайтын сауапты құлшылық болып саналады. Сол себептен бұл құлшылыққа да ниет ету керек. Ниет әрине жүрекпен болады, бірақ та оны тілмен айту мустахаб, яғни ұнамды іс саналады. Пітір садақасы адам баласының ұстаған оразасын толықтандырып, оны тазартады. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадистерінің бірінде ораза ұстаған адамды тазартатын пітір садақасы фарыз болды дейді. Яғни адам баласы ораза ұстаған кезде ол оразасынан бос сөз немесе жағымсыз іс әрекеттер жасайтын болса, оған кафарат болады дейді. Және де пайғамбар хадисінің жалғасында кімде кім осы пітір садақасын айт намазына дейін берсе, ол пітірді берген болып саналады. Ал айт намазынан кейін берсе, онда ол жай садақа болып есептеледі деген. Яғни бұл жердегі хадистің мәтініне назар аударатын болсақ, ұстаған оразамызда сөйлеген бос сөзіміз немесе кейбір іс әрекеттеріміздің орнын толықтыратын садақа болып саналады екен. Мынандай бір тәмсіл бар. Бір біздің намаз оқыған кезімізде, яғни намазымыздың кейбір қателіктерін толтыру үшін сәху сәжде жасаймыз. Сол арқылы намазымыз толық болады. Міне дәл сол секілді біздің ұстаған оразамыздың ішіндегі кеткен кемшіліктерімізді, олқылықтарымызды да осы пітір садақасы толтырады екен. Енді ораза ұстаушы адам оразаны бұзбайтын, бірақ та кейбір күнәлі істер жасауы мүмкін. Ол күнәлі істер оразамызды бұзбаса да біздің оразамыздың сауабын кемітеді. Сауабы кемеген оразаның сауабын қайта толықтыру үшін, оны кемелдігіне жеткізу үшін берілетін осы тағы да жақсы амал садақа, ол пітір садақасы болып саналады екен. Енді пітір садақасын кімдер береді, ол кімдерге уәжіп деген мәселеге тоқталатын болсақ, ең бірінші мұсылман болу, екінші азат болу, үшінші оның мал дүниесі нисап мөлшеріне жеткен болуы тиіс. Біріншісі түсінікті, яғни шариғатымыздағы кез келген амал ол мұсылмандарға міндеттелетін болса, екіншісі азат болу. Жаңа жоғарыда айтқан хадисімізде ол азат болсын, ол құл болсын дедік, бірақ та ғалымдар бұл жерде түсіндіреді. Құлдарға фарыз, яғни уәжіп болмайды. Себебі оның өзінің жеке ешқандай мүлкі жоқ, сондықтан ол пітір садақасын бермесе болады деп келеді. Сондықтан ол азат болуы тиіс. Үшіншісі нисап мөлшеріндегі мал дүниесінің болуы, яғни зекет бере алатын жағдайы болуы. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның келетін хадисте
садақа, яғни пітір садақасы тек дәулетті адамдар үшін деп келеді. Енді бұл жерде бір кішкене назар салатын мәселе бар. Пітір садақасының берілуі нисап мөлшерін жеткен адамдарға деп айтылғанмен, ол зекеттен мынандай бір айырмашылығы бар. Зекетті нисап мөлшеріне толған және де бір жыл күтіп барып беретін болса, пітір садақасын зекет мөлшеріндегі, яғни нисап мөлшеріндегі малы бар, бірақ та бір жылға толмаса да оған уәжіп саналады екен. Жалпы нисап мөлшеріндегі мал дүниесі жоқ болса да, бірақ та соған жететін оның мысалға дүкені немесе басқа да кәсібі болатын болса, онда ол адамдарға да пітір садақасын беруі міндеттеледі екен. Пітір садақасының уақыты, яғни пітір садақасы қай уақыттан бастап беріледі? Пітір садақасы айт күні таңертеңнен бастап айт намазы оқылғанша беріледі. Бұл ең абзал уақыт. Бірақ та Рамазан айы кіргеннен бастап айт намазына дейін берілсе болады. Жаңа жоғарыда хадисте айтып өткеніміздей, пайғамбарымыз айт намазына дейін берген адам болатын болса, оның садақасы пітір болды. Ал егер де кімде кім айт намазынан кейін берсе, онда ол жай садақа болды дейді. Бірақ та мен айт намазына дейін бере алмадым деп айт намазы өтіп кеткеннен кейін адам ұмытып, немесе басқа жағдайлармен бере алмаса, онда ол болды маған бермеуге болады деп бермей қоймау керек. Яғни ол өзінің мойнындағы уәжібін түсіру үшін жай садақа болып есептелсе де, ол пітір садақасын беру керек екен. Пітірді дәл айт күні таң атқаннан айт намазына дейін беру ең абзал уақыт болып саналуының негізгі себебі, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадистерінің бірінде айтады, айт күні кедей адамдардың қол жайып хайыр сұрауына жол бермеңдер деп келеді. Яғни айт күні бай да кедей де бір күн болса да кішкене қуанышқа кеудесі толып жақсы көңіл күймен өткізуді қалаған. Пітір садақасы неден беріледі? Пітір садақасы бұл мына төмендегі өнімдерден, яғни астықтардан беріледі. Бидай немесе арпа, одан кейін мейіз немесе құрма деген сынды өнімдерден беріледі. Енді бұл жердегі әр астықтың немесе әр өнімнің әр түрлі өлшем бірлігін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзі айтып кеткен. Мысалға Пайғамбар өзінің хадисінде сендерге пітір садақасы фарыз болды деген хадисінің жалғасында айтады, бір са арпа немесе құрма деп келеді. Пайғамбарымыз өзінің хадистерінде мысалға бидайдан жарты сақ дейтін болса, арпа мен құрмадан бір сақ деп айтып кеткен. Бұл жерде сақ өлшем бірлік, оны қазір кездегі біздің килограммға салатын болсақ, бір келі 459 грамм бұл жарты сақ болып есептеледі екен. Яғни біздің бидайдан беретін пітір садақамызды осылай есептесек болады. Ал қалған мейіз немесе мына жердегі жаңағы құрма және де арпа деген өнімдерден бір са, яғни жаңағы жарты сағатың екеуі 3 килограммдай өнімнен біз пітір садақасын беруіміз міндеттеледі. Жалпы пітір садақасы кімдерге беріледі? Бұл пітір садақасы Құран кәрімдегі зекетке лайықты адамдарға беріледі. Жалпы Құран кәрімде «Иннама садақат улил фуқара» деп басталатын аятта 8 категориядағы адамдарды айтады. Яғни оның біріншісі мискіндер, кедейлер, одан кейін жүрегі исламға енді бұрылып келе жатқандар, жолда қалғандар, қарызға батқандар, Алла жолындағылар, және де мына зекет жинаушылар, және де құлды азат ету үшін беріледі. Яғни осы 8 категориядағы адамдарға беруге болады. Пітір садақаны кімдерге беруге болмайды деген мәселеге тоқталатын болсақ, ең бірінші пітір садақа бұл тек қана мұсылмандарға беріледі. Яғни кедей кәфірлерге, яғни дінсіздерге берілмейді деген үкім бар. Және де усулдар мен фуруаттарға берілмейді деген үкім бар. Яғни усул дегеніміз бұл әке шешесі, ата әжесіне беруге болмайды. Фуруқта дегеніміз бұл бала шағасына және немере шөберелеріне деп келеді. Яғни өзі оны нәпақамен қамтамасыз етуге міндетті болған адамдарға бұл пітір садақасы берілмейді. Яғни әйеліне немесе өзінің отбасына деген сынды. Енді пітір садақаны кімге қалай берген абзал?
Бұл пітір садақаны әрине ең бірінші осы өзінің тұрғылықты жеріндегі адамдарға берген абзал саналады. Өйткені қазіргі кезде көптеген жағдайлар кездеседі. Өзі басқа қалада тұрса да, екінші бір еліміздің шетіндегі қаладағы адамдардың мұқтажын өтеу үшін жаңағы өзінің секет садақаларын беріп жатады. Пітір садақаларын болсын. Бірақ та ең маңыздысы абзалы Пайғамбар хадистеріне көрсетілгендей, бұл пітір садақамыз, зекетіміз өзіміздің жергілікті жерден басталғаны жақсы. Пітір беруші адам өзінің пітірін беретін кезде бір пітірді бірнеше адамға беруі дұрыс саналмайды. Керісінше, бірнеше адамның пітірін жинап, бір адамға берілсе, ол дұрыс саналады екен. Нисап мөлшеріндегі мал дүниесі болмаған адамдар, олар пітір садақасын бермесе де болады. Өйткені, Алла Субханаху ва Тааля қасиетті Құран кәрімдегі аяттарына қарайтын болсақ, адамға Алла шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді. Және де «Ля икраха фид-дин» дінде ешқандай зорлық жоқ дейді. Яғни ол адамдар осы пітір садақасын беруден босатылады. Бірақ та кейбір адамдар болады, олар ішіп жемі бар, бірақ та нисап мөлшеріндей қаражаты болмаса да мен пітір беремін дейтін. Ондай жағдайда пітір бере беруіне рұқсат етіледі, ешқашан оған тоқтау қойылмайды. Берсе өзі үшін сауап болады, бермесе ешқандай күнә жазылмайды. Енді ораза ұстаған адам үшін деп кейбір адамдар ойлауы мүмкін. Бұл пітір садақасын ораза ұстамағандар пітір бермесе болады деген түсінік қалыптасуы мүмкін. Жоқ. Бұл жерде пітір садақасы әрбір ер, әрбір әйел мұсылманға азат әрі оның жаңағы жағдайы бар мұсылманға міндеттелген. Ол ораза ұстамауы оның уәжіптігін оның мойнынан түсірмейді. Яғни бір мағынасын айтып өттік, бұл ауызашар болатын болса, екінші мағынасы жаратылыс, оның жаратылғаны үшін берілетін садақа. Яғни бізде оны жан садақасы деп айтылып кеткен. Сондықтан ораза ұстамаған әрбір адам да пітір садақасын беруі уәжіп саналады екен. Жалпы адам баласы өзінің мына ер жеткен, балиғат жасына толған ұл қыздарына немесе жұбайына әке шешесінің атынан пітір садақа беруге бола ма деген сұрақтар қойылып жатады. Бұл мәселеге келетін болсақ, егер де олардың пітір беруге, садақа беруге шамасы келмейтін болса, оның орнына беруге болады. Бірақ шариғат негізінде оларға міндеттелмеген. Міндеттелмесе де мен беремін деп ниет етіп беретін болса, иншалла оның садақасын Алла қабыл етеді. Енді бұл жерде тағы бір мәселе, жалпы енді іште жатқан балаға, дүниеге келмеген балаға жалпы пітір беруге бола ма деп те сұрап жатады. Бұл жерде әлі дүниеге есігін ашпаған адамға пітір беруге болмайды. Бірақ та мен ниет қылып беріп қоя берейінші деп едім дейтін болса, оның ешқандай несі болмайды, артықтығы болмайды екен. Енді жалпы енді пітір садақасының мәні мен маңызы, жалпы дініміздегі орны осылай, осыған қышқаса осылай тоқталуға болады.